Мексиканың Моралес штатында бір қорымға жаппай жерленген 116 адамның мәйіті табылды. Жергілікті билік бұлар аймақтағы қылмыстық топтардың қақтығысы кезінде құрбан болғандар деп топшалап отыр. Тергеушілер өлім себебін анықтау үшін мәйіттерді зерттеуге кірісті. Бұл штат зорлық-зомбылық қылмысы бойынша алдыңғы қатарда тұрған аймақ. Жалпы Мексикада 2007 жылдан бері түрлі қылмыстық топтардың қолынан 100 мың тұрғын ажал құшқан. Герера штатында 2014 жылы 43 студент үкіметке қарсы наразылық шарасы кезінде ұшты-күйлі жоғалып, әлі күнге дейін табылмай отыр.